Бойы сұңғақ, ойы зерек, жаны жомарт, пейілің кең. Әбіш атам елден ерек, көңілі жайсаң мейірімден. Еркелеткен туғандайын, Зура менен серігін, ең басына қойғандайым татулықтың көрігін. Отбасының тәрбиесін құлағына сіңірген, шуақ шашқан жан дүниесі тәлімінен білінген. Қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, асқан белес саңғырдан аялаған Злиша мен Зураны ұясына қондырған, ұясына қондырған. Амандығын білемін деп қыздарының алыстағы, құрт ірімшік май арқалап талай әкеп табыстады. Келуші еді ат терлетіп бірге туған Әбіш Сары, келуші еді ат терлетіп бірге туған Әбіш Сары. Күн шуақта құдығына түсіретін немересін, тазартумен әлек болған түсіп еңбек қызығына. Менің атам дәл осындай қуанышқа бөленесің, менің атам дәл осындай қуанышқа бөленесің. Адалдықтың қақ жолында туын ұстап парыз еткен, пірадар деп ағайындар атағаны аңыз неткен, атағаны аңыз неткен. Жақсылығын аямаған, қамқорлығын бойындағы, әдет құрып салт санамен берік ұстап қалдырған немерелерге қолындағы, немерелерге қолындағы. Бал Зурам деп еркелеткен асыл туған анадан, есте қалды мәңгілікке үлгі болып міні сылай, кейінгілер арасында тараған. Есте қалды мәңгілікке үлгі болып міне осылай, кейінгілер арасында тараған.